болсын дейміз. Бүгінгі міне осы тойымызды ашып беруге осындағы ауылымыздың абыз ақсақалдары, әулеттің үлкендері, Мырза ата болса, Асан аталарымыз болса, Әбдіқұл аталарымыз, Мейірбек аталарымыз, Мүсілім аталарымыз, Меймахан аталарымыз және Ажымұрат имам болса, тойхана төріне келіп, бүгінгі міне Асхат балдарыңызға Құдай қаласа баталарыңызды беріп тойды ашып берсеңіздер. Алла Тағала жаратқан егем беріп атқан баланың аты Асқат. Алла Тағала мынау Асқат берген мына бүгінгі бата көкпарының Алла Тағала қабыл қылсын. Осы көпшіліктің батасы аумин деп Алла қабыл етсін. Деніңе саулық тілеймін, семьяңда бақытты бол, өсіп өн. Көпшіліктің аумин деген батасы қабыл болсын. Ниетің қабыл, мұратың асыл болсын. Алладан не тілесең, тілегің қабыл бол. Ниетің қабыл, мұратың асыл болсын. Аллаху акбар. Bismillahirrahmanirrahim. Мынау Пиалы інім, мынау Әшат балам беріп жатқан көкпарың құтты болсын. Пиалы мынау пайғамбар жасың құтты болсын. Мына немерелерің рахатын көре бер, шөбере көр. Мынау денің сау болсын. Мынау көкпарың жығылмай сүрінбей, аман есен өте берсін. Алла жар болсын саған. Аумин, Аллаху акбар. Ассалаумағалейкум, көкпаршыл қауым. Міне бүгін Пиалы бауымыздың арманы, ниеті орындалып жатыр. 63-ке келген кезде көкпар беріп, елді жинайын деген еді. Сол Асхат баласы соны ұйымдастырып, міне бүгін үлкен тойдың үстінде куә болып отырсыздар. Міне осы көкпарды, аумин, осы әр уақытта ат сүрінбей, көкпаршылар құламай, аман есен өткізіп, үйлеріңізге аман есен жанұяларыңызға бара беріңіздер. Әр уақытта той құтты болсын, барлықтарыңызға жұғысты болсын. Ал не дейміз? أضرب لكم مثلا أصحاب قرية جهنم المرسلون إذا أرسلنا إليكم اثنين فكذبتم فعززنا بثالث فقل إليكم المرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إلى إليكم المرسلون وما ألنا إلا البلاغ المبين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، هي ويميت وحي يميت بيدك الخير ولا كل شر قدير. الله أبوكم آياتنا صوتكم صوتكم Öyle Allah adamına olan adamlarına aslan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna onun beteri la ilahe Muhammed Resulü nurlu begulu begal atalar muhtarına Cigegul acele muhtarına Muralı begalı ulu bağımlar muhtarına başlar boş sözle kanceri zaylı tohar tohar cennet rahatı olsunlar Allah Teala. Hele şurada koşun bir büyük ateş atalar muhtarına 300 muhtarına yeni sıfat ruhlara kadar aslan Allah'tan rahim Peygamberin şefaat buldu. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve Allahu ekber. Toyga toy ulasın. Жастар аман болсын. Amin, Allahu Ekber. Rahmet. Altın kön assalı, altın ben davası, yerli kön assalı. Көк туымыз мәңгі желбіресін, Құдай қаласа. Ал енді төрешілер. Төрешілер қоя, төрешілер дайын болсын, қоя тұрыңыздар, ат салмаңыздар. Шабандоздар, тыңдап алыңыздар, қоя тұрыңыздар, ат салмаңыздар, төрешілер дайын болсын. Мә. Нысанбек Қайдар тойханаға шабасыздар, қалған шабандоздардың бәрі қонақтарға шабасыздар. Алғашқы мәрені қайсысын саласыздар, сол мәреге шабат боласыздар. Мынау біздің оң жақ бетіміздегі мәре, арғы шетіндегі салам, бер шетіндегі тастап жүрмеңіздер. Төрешілер дайын болсаңыздар, барыңыздар ертең. Қараңыздар, төрешілер, жерде ма қараңыздар. Жерде емес. Көкпар жерде емес. Төрешілер жақсылап қараңыздар. Көкпар жерде ма? Екеу. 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 Бүгінгі міне көкпарымыздың алғашқы жалау салымы 20 мың теңге, әрекет қылыңыздар. Құдай қаласа, бүгінгі көкпарымызға міне 25 салым тігіледі. Бүгінгі міне Алла қаласа, жарма түрде шабасыздар. Алғашқы жалау салым 20 мың теңге, әрекет қылыңыздар. Бәрекелді, көкпар көтерілді. Тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандозының тағымда кетті, бәрекелді. Алғашқы жалау бүгінгі міне Тоқсейіт ата ат шабары Нұрлыбековтер әулеті Пиалы әкеміздің 64 жас толуына орай Пиалы ұлы Асхат бауырымыздың көкпарының алғашқы жалау салымы 20 мың теңге. Бәрекелді, көкпар көтеріліп кетті. Астындағы сәйгүлік, айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік мырзаның Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі міне көкпарымыздың алғашқы жалау салымын тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз салды, бәрекелді. Қызметтегі жігіттер, көкпарды ертерек ертерек алдырып тұрыңыздар. Сабыржан палуан, келіңіз ертерек. Салымды беріп алып атаймыз. Салымды беріп алып атаймыз. Бәрекелді. Кіргіз, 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 тастап қойыңыз. Салымды беріп алайық. Бәрекелді, міне алғашқы жалау салым Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік мырзаның Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен, екеу Мырзабай атты сәйгүлігімен міне осы жерде өткенде өткен дүбірлі көкпарда екі рет міне 100 000 теңгеге салынған Мырзабай атты сәйгүлікпенен міне бүгінгі көкпарда алғашқы жалау салынды. Тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз салды. Бәрекелді, аталды, аталды, еңкейлеп айттық. Бәрекелді, Қайыржан шабандоз, мықты бол. Енді екінші жалау салып, 15 000 теңге, құдай қаласа, Қайыржан шабандоздың тақымында кетті көкпар. Қасқасудан келген Қайыржан шабандоз, мықты бол. Енді екінші жалау салып, 15 000 теңге, құдай қаласа. Бәрекелді, Қайыржан шабандоз, мықты бол. Енді жақындап қалдың, жақындап қалдың, Қайыржан шабандоз. Жалау қайдайсың, мәреге кіргізіп тастайсың. Төрешілер, жақсылап қараңыздар, мәреге кіргізіп тастасын. Сыртасың әлі, сыртасың, жақын қалдың, сыртасың. Төрешілер, қараңыздар. Бәрекелді, көкпар салынды, көкпар салынды, жалау түсті. Атбегілер, шабандоздарыңызбен қосылып келіп тұрыңыздар. Міне, салымды екіге бөліп қойғанбыз. Екінші жалау 15 000 теңге, шабандозға 7000 теңге, ат егесіне 8000 теңге. Бәрекелді, екінші жалау салым, Қайыржан шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі Нысанбек ауылының төбе биі Әбусейіт көкеміздің Ақ аю атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Көкпарды ертерек алдыртамыз. Бәрекелді, міне, екінші жалау салым, Қайыржан шабандоз. Астындағы сәйгүлік Нысанбек ауылының төбе биі Айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі Әбусейіт көкеміздің Ақ аю атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Көкпарды ертерек алдыртамыз. Тартып түсіргенге де салым береміз, тойханада қарастырылған. Тартып салып келсеңіздер, екі бірдей салым береміз, құдай қаласа. Тартып қызықтырыңдар енді, жас шабандоздар. Көкпар жеңіл, тартсаңыздар, тартып алып қойсаңыздар, басып кетуге ыңғайлы. Кіргіз, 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 бері қарай кіргізіп тастаңыздар. Бері қарай алдына ашып жіберіңіздер, алдына ашып жіберіңіздер. Ол жақтан ата алмайды. Ішке кіргіз, кіргізе бер, кіргізе бер. Таста сол жерге, таста, таста. Екеу, екеу, 15 000 теңге, үшінші жалау салым. Екеу, 15 000 теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бүгін міне көкпарымыздың үшінші жалау салым. Тоқта, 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 ат жатыр. Көтергенің есебі емес. Ат құлады, тұрсын, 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 тұрсын. Адам шығып кетті, қоя тұр, қоя тұр. Адам жүр ішінде, адам жүр. Жерде ма, қараңыздар, жерде ма, төрешілер? Жалау қайда? Жалау көрсетсеңіздерші. Біз екеу Құлажан аға, жалаудан ішкелі. Бәрекелді, көкпар көтерілді. Тойхананың ең жас шабандозы, міне, 11 сынып оқушысы Бәкіртай ақсақалдың шөбересі, Арсан атамыздың немересі, Самат палуанның ұлы Дулат шабандоз басып кетті. Бәрекелді. Інім, сен мені түсінбей ақ қой. Не қыласың сен мені? Ана түсін. Ана бас кетіп жатқан жақ түсін. Бас бара жатқан жақ түсін. Кіргіз, кіргізе бер, сабанға алып кел. Сабанға бері қарай, сабанға, сабанның алдына ашып жіберіңіздер. Сабанға кіргіз, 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 бері қарай. Бері қарай кіргіз, кіргіз. Кіргізе бер, кіргізе бер. Төрешілер, қараңыздар. Жерде ма? Жерде емес. Екей! Екей, 15 мың теңге. Бәрекелді, бүгінгі міне көкпарымыздың үшінші жалау салымын Бәкіртай ақсақалдың шөбересі Самат палуан ағамыздың ұлы Дулат шабандоз астындағы сәйгүлік, Айдулат деген тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік мырзаның Сұңқар атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Неге әрекет қылыңыздар. Төртінші жалау салым 15 мың теңге, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, міне Самат Бәкіртаев шабандоздың тағымына тиді көкпар. Тойхананың шабандозы Самат Бәкіртаев шабандоздың тағымына тиді. Досан атамыз болса, осында тойхана төріне келсеңіз. Досан ата, Әбдіқадыр атамыз болса, тойхана төріне келсеңіздер. Досан ата, Әбдіқадыр ата, тойхана төріне келсеңіздер. Ат үстінде Қалдан ата болса, Қалдан ақсақал, келіңіз тойхана төріне. Қызметтегі жігіттер, мына микрофонды ұзатып жіберіңіздер. Аталар, оң жақ бетке шыға беріңіздер, мына жер лай екен. Қасқасудан келген Әбдіқадыр ата, келіңіздер. Ал, Пиялы жиен айналайын. Жасыңа жас қоссын, басыңа бас қоссын, өмір жасың ұзақ болсын. Мына тойың құтты болсын. Алладан ниет тілеуің қабыл болсын. Ниетің қабыл, мұратың асыл болсын, айналайын. Басыңнан бақ кетпесін, астыңнан ат кетпесін. Өмір жасың ұзақ болсын, немереңнің, шөберелерінің қызын көре бер. Аумин. Пиялы, мынау беріп жатқан көкпарың құтты болсын, тойың құтты болсын. Мына той тойға ұласа берсін, той бәрімізге жұғысты болсын, ат сүрінбесін, бала болсын. Той тойға ұласа берсін. Аумин, аллаху акбар. Рахмет, берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Микрофонды ұзатып жіберіңіздер. Қазір бір минут қоя тұрыңыздар. Бәрекелді, қазір керемет салынды тойхананың шабандозы Бәкіртаев Самат шабандоз астындағы сәйгүлік, Айдулат деген тамаша сәйгүліктердің иесі қойбасшы Абай ағамыздың аттың аты Қара дауыл атты керемет. Екей, екей, 15 мың теңге. Микрофонды ұзатыңыздар, келіңіздер, ата. Тота, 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 ат құлап жатыр. Ақсақалдар, бір минут қоя тұрыңыздар. Тота, тота, көтергенің есебі емес, көтергенің есебі емес. Тастап қой, тастап қой, палуан. Жерде ма? Екей, екей, 15 мың теңге, 15 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Екей, екей, келіңіздер, ақсақал, айта беріңіздер. Пиялы бауырым, тойың құтты болсын, жасыңа жас қос, құда қаласа. Іштерің аман болсын, бала шағаң көп болсын. Той ұзағынан сүйіндіріп, шабандоздар құлама, жақсылап шыға берсін. Аумин, аллаху акбар. Рахмет. Осында міне одақтың бірнеше дүркін чемпионы, көкпардан Төле би ауданының құрметті азаматы Әуезбаев Шымыр, Шымырбай атамыз болса, тойхана төріне келсеңіз. Шымырбай атамыз болса, тойхана төріне келсеңіз. Көтер, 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 шабандоз, көтер. Бәрекелді, Ерік шабандоз. Тойхананың шабандозы Ерік шабандоздың тағымына тиді көкпар. Бәрекелді, қазір керемет салымды тойхананың шабандозы. Келіңіз, ата. Ассалаумағалейкум, көкпаршы қауым, ассалаумағалейкум. Мынау жиен, көкпармен ат деген мынау Алладан не тілесең тілеуің берсін. Бала шағаларың қызын көр, қосағыман қосағар байынан, жиған терген тек осындай тойға берсін. Бақыт семьяны иесі бол. Немере шөбереңнің қызын көр, шөпшегінің қызын көр айналайын. Денің сау болсын. Бала шағаң қызын көр, жүре бер жиен айналайын. Әумин болсын. Әумин, Аллаху акбар. Рахмет, ата. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Осылай тек жақсылықта Алла 100 жас берсін, Құдай қаласа, осындай батагөй қария болып жүре беріңіздер. Кіргіз, кіргіз, бері қарай кіргіз, ол жақтан ата алмайды. Бері қарай кіргізіп тастайсың. Төреші, қараңыздар, сабанға кірсін. Сабанға кірсін. Бері қарай, бері қарай, бері қарай кірсін. Ол жақтан ата алмайды. Төреші, бері қарай алдырыңыздар. Бәрекелді, міне Ерік шабандоз. Астанадағы сәйгүлік айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі 1 мамырдан келген Ерғали мырзаның Пуля атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. Көкпарды бері қарай кіргізіп тастаңыздар. Нитон бері қарай кіргізіп таста. Нитон кіргіз, кіргіз, кіргіз. Таста сол жерге, таста. Төреші, қараңыздар. Екеу, екеу. 15 мың теңге салым, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Екеу. Бәрекелді, қазір керемет салымды тойхананың шабандозы Ерік шабандоз астындағы сәйгүлік айтулы атпен тамаша сәйгүліктердің иесі 1 мамырдан келген Ерғали мырзаның Пуля атты сәйгүлігімен салды. Бәрекелді. Бәрекелді, көтер енді. Көтер, көтер, көтер. Тойхананың шабандозы Нұрғиса шабандозға тиді көкпар. Бәрекелді, Нұрғиса шабандоз, мықты бол енді. Тойхананың шабандозы Нұрғиса шабандоздың тағымына тиді көкпар. Бәрекелді, қазіргі керемет салымды тойхананың шабандозы Нұрғиса шабандоз. Нұрғиса шабандоз бүгінгі міне көкпарымыздың 6-шы жалау салымын 15 мың теңге салымды тойхананың шабандозы Нұрғиса шабандоз астындағы сәйгүлік айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Асқар Мырзаның Титаник атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі міне көкпарымыздың алтыншы жалау салымын тойхананың шабандозы Нұрғиса шабандоз салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Көкпар тезірек алдыртамыз. Төрешілер, қараңыздар, жерде ма? Екеу, екеу, екеу. Бүгінгі міне көкпарымыздың жетінші жалау салымы 15 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Екеу, көкпар жерде, көкпар жерде, екеу. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Диқанкөлден келген Қазыбек көкеміз болса, 1 мамырдан келген тойбашы Абай көкелеріміз болса, тойхана төріне келсеңіздер. Абай көкелеріміз болса, 1 мамырдан келген, Диқанкөлден келген Қазыбек көкелеріміз болса, тойхана төріне келсеңіздер. Тартып түсіргенге салым бар. Тойханадан келіп аласыздар, тартып түсіргенге салым береміз. Ассалаумағалейкум, көпшілік! Айналайын Пиалы, мынау 64-ке келген жасың құтты болсын, той тойға аласың, бақ қарасын қыдыртарсың, кетпес дәулет, кеңпейіл, басымызға береке бер. Мынау шауып жатқан шабандоздарың жағылмай, сүрінбей, қызықтарыңды өткізе беріңіздер. Әумин. Ассалаумағалейкум, атшер қауымы! Бәрекелді, бүгінгі той беріп жатқан Пиалы нағашы тойы құтты болсын. Сол жасыңызға жас болсын, өмір жасың ұзақ болсын. Соның қадірін біліп беріп жатқан балаларға Алла зор денсаулық, қуат берсін. Әрбір шаңырақта береке, шаттық, осындай той дұрысты болсын. Аумин, Аллаху акбар! Рахмет, Абай көке. Тойдан тауықтай келіңіз. Мына қызметтегі жігіттер, ұзатып жіберіңіздер. Шабандоз астындағы сәйгүлік, айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі, Алатаудан келген Құдияр палуан ағамыздың сәйгүлігі Тұмар атты сәйгүлікпенен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Көкпар, қараңыздар, төреші, жалау көрсетіңіз. Жерде ма? Екеу, екеу. 15 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. 15 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Осында міне Алтынбек палуан, палуанның әкесі Қасым ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіздер. Қасымбек ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіз. Алтынбек палуанның әкесі Қасымбек ақсақал, келіңіз тойхана төріне. Екі, әрекет қылыңыздар. 15 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Келіңіз. Пиял, айналайын, мынау беріп жатқан көкпарың құтты болсын, мына пайғамбар жасың құтты болсын, айналайын, жасың 100-ге келсін. Мына балдарыңа рахмет, осындай сені сыйлап, мына пайғамбар жасын сыйлап, ел жұрт сүйіп көкпар беріп жатқан. Өркенің өссін, айналайын, немере шөберең осындай рахатын көріп, жұрттың батасы тие берсін. Аумин, Аллаху акбар! Бәрекелді, Самат шабандоз. Тойхананың шабандозы Самат Бәкіртаев шабандоздың тағымында кетті көкпар. Бәрекелді, астындағы сәйгүлік, айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі Есім ақсақалдың айтулы Король атты керемет сәйгүлігімен бәрекелді салды. Көкпар тезірек алдыртамыз. Шабандоздар, мына салымды екіге бөлеміз. Қума түрде шабасыздар. Бірақ былай болады: баруына жас шабандоздарға 5 мың теңге барады, 10 мың теңге бері қарай үлкен шабандоздар шабасыздар. Мына жерде тартып ешкім қызықтырып жатқан жоқ. Мынаның көкпардың осылай өтіп кетейін деп жатыр. Жас шабандоздар, дайындалыңдар. Баруына 5 мың теңге жас шабандоздар, қайтуына 10 мың теңгеге үлкен шабандоздар шабады. Бәрекелді, қазір керемет салымды Тойхананың шабандозы, тойхананың шабандозы Самат Бәкіртаев астындағы Сәйгүлік. Айтулы аттегі тамаша Сәйгүліктердің иесі, Қайнардан келген Есім ақсақалдың Король атты керемет Сәйгүлігімен салды. Баруына 5 мың теңге жас шабандоздарға төменгі мәреге шабасыздар. Қайтуына 10 мың теңге барлық үлкен шабандоздар бері қарай шабасыздар. Осылай қызықтырмаса мынаны тартып не қызықтырмадыңыздар, бір адам көтеріп келіп қарап мына жақтан көрермендерден жалып түсіп жатыр осылай. Кіргізе бер, кіргізе бер, кіргізе бер. Сол жерге мынау салонның ішіне қарай кіргізіп тастаңыз, мұз болмайтын жерге тастаңыз сәл. Екей, 5 мың теңгені барып аласыздар. Мектеп жасындағы шабандоздарға 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар шабандоздар. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар жас шабандоздар. Бағыш көтереді. Бәрекелді міне жас шабандоздар. Міне көкпар енді қызады Құдай қаласа. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Мектеп жасындағы шабандоздар қайтуын тартып алып келіп салсаңдар, екі бірдей салым береміз. Мектеп жасындағы жас шабандоздар. Бәрекелді міне Бақош шабандоз астындағы Зәйгүлік өзінің әкесі Мейман әкесінің хан атты керемет Зәйгүлікпен бас кетті. Бәрекелді. Төрешілер жақсылап қараңыздар, рациямен ертерек хабар беріңіздер енді. Бәрекелді, Ерік шабандоз көтерді. Ерік шабандоз көтерді. Бәрекелді, Ерік шабандоздың тақымында келе жатыр көкпар. Төменгі мәре салым салынған шабандоз ертерек келеді. Келіп түскен бойда атаймыз. Жас шабандоздар дайын тұрыңдар. Бәрекелді міне жас шабандоз, тойхананың шабандозы. Тойхананың шабандозы Бағдәулет шабандоз астындағы Сәйгүлік өзінің әкесі Мейман ақсақалдың міне хан атты керемет Сәйгүлігімен салды. Бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. Міне көкпар енді тартып солай деді. Бәрекелді, тартып салсаңдар екі бірдей салым береміз. Жас шабандоздар, қайтуына да әрекет қылыңдар сендер. Сендерге екі жаққа шабы беруге болады. Тартып салсаңдар екі бірдей салым қосып береміз. Бәрекелді, міне енді көкпар қызайын деді. Міне жалауға, жалауға, жалау сәл арырақ тұр, сәл арырақ тұр. Бәрекелді, сырттап кеттім, сырттап кеттім, сырттап кеттім. Тастап қойсаң есеп болмайды, бер қарай айда. Тастап қойсаң есеп болмайды, тарта бер. Тарта бер, жас шабандоздар тарта бер. Тартып салып кетсеңдер екі бірдей салып береміз. Тарт, тарт, тарта бер. Алдыға айдайсың, алдыға айдайсың. Тоқтат, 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 болды. Аут, аут, болды, аут, тоқтат. Көкпарды алдыртамыз, ортаңғы мәреге апарып тастайсың. Аут болды. Ортаңғы мәреге апарып таста, бері қарай шабады. Ол жақтан есеп емес. Болды, ортаңғы мәреге апарып таста, бері қарай шабады. Келу әлі салынған жоқ. Міне енді дода қызайын деді. Енді көкпар қызайын деді міне. Сәл ортаңғы мәреге апарып таста, төрешілер. Төрешілер, ортаңғы мәреге апарып бері қарай шаптыртасыздар. Рациямен хабарлаңыздар, жерге түскен кезде атаймыз. Келуі әлі салынған жоқ. Міне енді көкпардың көркі енді қызайын деді Құдай қаласа. Жас шабандоздар, сендер жақсылап әрекет қылыңдар. Бару қайтуына шабуға болады. Тартып алып салсаңдар, екі бірдей салым береміз. Төрешілер, қараңыздар, ана жас шабандозды боқтап жатыр деп жатыр. Егер де боқтағандар болса, міндетті түрде оларға жаза қолданамыз. Қараңыздар енді жақсылап. Екі, келу 10 мың теңге әрекет қылыңыздар. Ортаңғы мәреде көкпар түсті, келу 10 мың теңге. Төрешілер, қараңыздар ана жерде не болып жатыр? Төрешілер, қараңыз жақсылап ана жерге. Боқта тәртіпті бұзған болса, қараңыздар ана шабандозды еріп келесіз болмаса. Бері қарай. Келу 10 мың теңге әрекет қылыңыздар шабандоздар. Жас шабандоздар, тарта беріңдер. Тарта беріңдер. Ешқандай қорқыныш жоқ, тарта беріңіздер. Тартып алып салсаңыздар, екі бірдей салым береміз, Құдай қаласа. Міне көкпардың енді көркі қызайын деді, Құдай қаласа. Айдайсыздар, бері қарай айдайсыздар. Бәрекелді, міне енді доланып көркі қызайын деді, бәрекелді. Енді көкпарға ұқсайын деді, бәрекелді. Міне тарта беріңіздер жас шабандоздар. Тартып қызықтырып, тартып алып салсаңдар, тойханадан екі бірдей салым береміз, Құдай қаласа. Келу 10 мың теңге әрекет қылыңыздар. Бәрекелді, міне көкпар көтеріліп шықты. Міне тартыс, міне көкпар. Тарта бер, балуан, тарта бер. Тартып салсаң екі бірдей салым береміз. Міне жерде қалды көкпар. Міне енді көкпардың көркі қызды. Неге сол жерден әрекет қыласыздар? Келуі 10 мың теңге. Келуі 10 мың теңге әрекет қыласыздар. Жалау қойдайсыздар. Келіп түскен бойда жас шабандоздарға атаймыз қайтардан. Бәрекелді, бөрі шабандоз. Кіргіз таса, сабанға кіргіз, сол жерге таса болды, қола жүр. Неге мектеп жасындағы шабандоздар 5 мың теңгені әрекет қыласыздар баруына, келуіне 10 мың теңге. Бәрекелді, келуін Бердібек бөрі шабандоз, астындағы сәйгүлік. Бәрекелді, Алатаудан келген Құдияр палуанның аттың аты Тұман атты кере, Тұмар атты сәйгүлікпенен салды бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. Міне көкпар енді қызы, міне 5 мың теңгені барып аласыздар. Бек Сұлтан шабандозға тиді міне. Міне жас шабандоздар, бәрекелді. Көрдір рахатын сендерді, Құдай қаласа. Бек Сұлтан шабандоз. Черный Бек Сұлтан деп жатыр, бәрекелді. Лақап аты черный екен, бәрекелді. Айда енді Бек Сұлтан шабандоз. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар шабандоздар. Борашылықпен келген Ержан құда болса, Қайнардан Әмірхан ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіздер. Тойханадан Қалдыбек атамыз болса, тойхана төріне келсеңіздер. Бәрекелді, баруы салынды. Жас шабандоз, міне, Бексұлтан, черный Бексұлтан шабандоз. Астындағы сәйгүлік өзінің әкесі Ербол мырзаның Ракета атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, келіңіз. Ассалаумағалейкум, мына тойға жиналған қауым. Пиал, құдеке, мынау тойыңыз құтты болсын. Тойыңыз тойға ұласа берсін. Мынау ат сүрінбей, мына жігіт құламай, аман есен тарай берсін. Аумин, аллаху акбар, рахмет. Міне, енді қызайын деді. Тарта бер, шабандоздардан тарта беріңдер. Жас шабандоздар, тарта беріңдер. Тартып салсаңдар, екі бірдей салып беремін, құдай қаласа. Міне, дода енді қызайын деді. Көкпардың көркі енді келді. Тарта бер, шабандоздар, жас шабандоздар. Ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіз. Нысанбектен Қалдыбек ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіз. Қайнардан Әмірхан ақсақал болса, тойхана төріне келсеңіздер. Ал, құрметті көпшілік, бүгін мына Пиялының 60 жасқа, пайғамбар жасына келіп, балдары көкпар беріп жатыр екен қуанышқа. Мынау қуанышы қуанышқа ұласа берсін, көкпар аман есен тарқай берсін. Сол балдардың немерелерге жетіп, сол қызығын көре бер, соған тілектеспін. Кім болса да, ат басып келатып, қолда киімнен тартып тоқтатып. Бәрекелді, міне, төменгі мәре Бексұлтан, черный Бексұлтанның лақап аты. Астындағы сәйгүлік өзінің әкесі Ербол ағамыздың Ракета атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салдар құтты болсын. Ол қайтуына әрекет қыла бер, Бексұлтан. Қайтуына әрекет қыла бер. Мына тартып жатқан шабандоздардың қолынан тартпаңыздар. Тек серкеден тартыңыздар, тәртіп бойынша солай негізі. Киімнен, қолдан тартпаңыздар. Төрешілер, жақсылап қараңыздар, міне, ортаңғы мәреде көкпар қызды. Тартып салып кетсеңдер, жас шабандоздар, әрекет қылыңдар, екі бірдей салып береміз. Міне, көкпардың көркі енді қызайын деді, құдай қаласа. Келуі келе жатыр. Келуі 10 000 теңге, әрекет қылыңыздар. Міне, дода, міне тартыс, міне керме, міне көкпар, бәрекелді. Енді көкпардың, міне, жырғы сәні кірейін деді, бәрекелді. Қайыржан шабандоз, мықты бол енді. Қайыржан шабандоз, мықты бол, жақын қалдың. Жақын қалдың, жалаушылар, қараңыздар. Қол ажыратсаң есеп, қол ажыратсаң есеп, сол жерден тастатқызасыздар. Жерде ма, түсті ма, қараңыздар. Түспесе, айналдыру. Түскен жоқ, қолда жүр ана жерде әлі. Міне, көкпар. Көкпар түсті. Екеу. 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар. Міне, көкпар енді көкпар болды, бәрекелді. Келуі Қайыржан шабандоз. Қайыржан шабандоз, астындағы сәйгүлік. Ат егелер, ертерек хабарлаңыздар келіп. Бәрекелді, міне, тойхананың Әмірхан ақсақалдың Торы төбел атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Салдарыңыз құтты болсын. 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді. Әмірхан ақсақал болса, Қайнардан келген Әмірхан ақсақал болса, тойхана төріне келіңіздер. Өркіден келген Керімхан ақсақал болса, тойхана төріне келіңіздер. Бәрекелді, 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар. Ал, Пиялы бауырым, той құтты болсын. Құдай қаласа, мына халық жақсы паталар ойнатып қайта берсін. Палуан жығылмасын, аттар сүрінбесін. Алла не тілесе, Пиялы бауырым, Қазақстанда тез той бола берсін. Рахмет, Пиялы бауырым. Аумин, аллаху акбар. Микрофон ұстатып жіберіңіздерші. Пиялының құрдасы. Келіңіздер, міне, Пиялы көкеміздің құрдасы Оразалы ақсақал. Пиалы, мына 60 жасы құтты болсын. 100-ге жете бер, рахат. Мына балдардың, немерелердің, қызының рахатын көріп. Қанша деп айттың? Қанша деп айттың? Ай, 63 деп едім ғой. Мынау көпшілік Қауым, мынау шабандоздар, айналайын, тақымдар мықты болсын, ат сүрінбесін, жігіттер жығылмасын, мына көкпар аман есен өте берсін, той той қыласа берсін. Балдардың, немерелердің, қыздың рахатын көре бер, өсіп өне бер. Аумин, Аллаху акбар, рахмет. Берген бата, дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Бәрекелді. 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар. Келіңіздер, көкелер. Микрофон ұзатайық. Келіңіздер, міне. Құрметті көкпаршылар, мына мына пайғамбар жасың құтты болсын. Алланың берген жасын жасай бер. Ниетің қабыл, мұратың асып. Мынау шабандоздар ат сүрінбей, шабандоздар талмай, салымды болып қайта бер. Жасыңа жас, ниетің қабыл болсын. Аумин, Аллаху акбар. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет. Берген бата, дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін, Құдай қаласа. 5000 теңгені төменгі мәреге, мектеп жасындағы жас шабандоздарға 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Нитон шабандоз көтерді көкпарды, бәрекелді. Нитон шабандоздан тартыңдар енді, жас шабандоздар. Тартып, салып кетсеңдер, екі бірдей салым береміз. Ұзынақтан келген Мейіржан. Иә. Алчалдағы Оралбек Ақсақалдың Маймыл деген атымен. Оралбек Ақсақал. Бәрекелді, Нитон шабандоз, кіргізе бер, бері қарай, бері қарай, жалау қайдайсың. Өтіп бара жатсың. Өтіп бара жатсың, ол жақтан есеп болмайды. Бұрып айда, бұрып айда, бұрып айда, е, бәрекелді, бұр қайтадан. Бәрекелді, тауға деймін астындағы. Таста, таста, екі, екі, бәрекелді, міне, Нитон шабандоз. Астанағы сәйгүлік, Айтулы атбегі, тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Жәнібек мырзаның Тауқара атты керемет сәйгүлігімен Нитон шабандоз салды. Баруын салған жас шабандоз, кел ертерек. Екі, 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Баруын салған жас шабандоз ертерек келеді. Бәрекелді. Баруын салған Жан Батыр палуан ағамыздың ұлы Мұхамеджан, әлем чемпионы, міне, жастар арасындағы аударыспақтан әлем чемпионы Мұхамеджан шабандоз астындағы сәйгүлік. Өзінің әкесі Жан Батыр ағамыздың Жұлдыз Тор атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. Екі, 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар. Бағдәулет шабандоз. Бағдәулет шабандоз, мықты бол енді. Тойхананың шабандозы Бағдәулет шабандоздың тағамында жүр көкпар. Өзінің әкесі көкпар жерде қалды ау деймін. Төрешілер, қараңыздар, сол жерден әрекет қылады. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Көкпар керме. Бәрекелді. Жас шабандоздарға арналған 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бүгін, міне, көкпар беріп жатқан Асхат бауырымыздың ағасы Манап ағамыз болса, тойхана төріне келсеңіз. Манап көкеміз болса, тойхана төріне келсеңіз. Көкпар жерде. 5000 теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. О, мынау Пиалы көке. Мынау енді 63 жасыңыз құтты болсын. Жасыңызға жас қоса беріңіз. Мынау өсірген ұл қыздарыңыздың қызығын көріп, ат үстінен жүре беріңіз. Әрқашан көрген жақсылық болсын. Мынау Асхат бауырым, молодец. Рахмет, жақсы өткен. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Көкпар жерде сол жерден әрекет қыласыздар. 5 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, міне осында бүгінгі міне көкпар беріп жатқан Пиалы көкеміздің інісі, кәсіпкер, іскер азамат, міне ұлттық спортымыздың жанашыры, осынау міне ауылға осындай керемет көкпар салып, көкпархана салып берген, өткенде міне осы жерде бір күндік керемет той берген Нұржан бауырымыз болса тойхана төріне келсеңіз. Нұржан бауырымыз болса тойхана төріне келсеңіз. Ұзын арықтан келген Қайрат құда болса тойхана төріне келсеңіз. Ұзын арықтан келген Қайрат құда болса тойхана төріне келсеңіз. Мына көке той құтты болсын. Құда қаласа құдай амандық денің сау болсын. Аттар сүрінбей, балуандар шауып жүре берсін, Құда қаласа. Ниет қабыл болып, мұрат асыл болсын. Amin, Allahu Ekber. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Әмірхан көке болса тойхана төріне келсеңіз. Әмірхан көке. Тойхана төріне келсеңіз, Әмірхан көке. 8 марттан келген бүгінгі мынау тойхананың құдасы Бауыржан құда болса тойхана төріне келсеңіз. 8 марттан келген Бауыржан құда болса тойхана төріне келсеңіз. Бардақ болып кетеді ғой, ешкім қарамайды ғой. Мына жерде өзіміз қарап тұрамыз да. Қазығұрттан келген Бегділлә құда болса, тойхана төріне келсеңіз. Қазығұрттан келген Бегдулла құда болса, тойхана төріне келсеңіз. Осында міне бүгіні Пиялы көкеміздің інісі, кәсіпкер, іскер азамат, осы міне көкпархананы соғып берген, осында міне бір күнде керемет көкпар берген Нұржан бауырымыз болса, тойхана төріне келсеңіз. Бәрекелді, көкпар көтеріліп кетті. Қамбар ағамыздың баласы Сержан шабандоз көтеріп кетті, бәрекелді. 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Болды, болды, сіздердің жалауларыңыз қатайды. Баруын салған міне жас шабандоз. Қамбар ағамыздың ұлы Сержан шабандоз, астындағы сәйгүлік. Әкесі Қамбар ағамыздың Кабирхан атты сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Таса, егей, егей, 5000 теңгені барып аласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар. Келуін тойхананың шабандозы Ерік шабандоз. Астындағы сәйгүлік. Қайнардан келген Айтулы атты тамаша сәйгүліктердің иесі Бекжан мырзаның аттың аты Ахиллес атты керемет сәйгүлікпенен салды, бәрекелді. Көтер, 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 жас шабандоз. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Жалауға апарып тастайсыздар, жас шабандоздар. Жалау қай жерде көтеріліп тұр, сол жерге апарып тастайсыз. Көтер енді. Көтер, жас. Ар айда, ар жетекте, ар жетекте. Ар жетекте. Бәрекелді, міне. Міне тартыс. Міне дода, міне көкпар. Айда енді, шабандоз. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, тұман ашылды. Міне көкпардың енді көркі қызайын деді. О, 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге жалауға апарып тастайсыздар. Жалау қал жерде көтеріліп тұр, сол жерге апарып тастайсыздар. Әулеттің құдасы Бегділлә, Жұмәділлә құдаларға сөз кезегі беріледі. Ассалаумағалейкум. Ат қайырлы болсын. Асхат тегі, Құда қаласа, мына көкпарыңыз аман есен тарай берсін, тойлар тойға жалғаса берсін, той құтты болсын. Барлықтарыңызға той тілеймін. Ал, Құдеке, мына жасымыз құтты болсын, Құда қаласа, тойларға келе берейік. Ат сүрінбей, жігіт құламай, аман есен өткізе беріңіздер. Бәрекелді, көкпар көтеріліп кетті. Диқанкөлден келген Жан Батыр палуан ағамыздың ұлы Аударыспақтан әлем чемпионы, жастар арасындағы міне Қазақстанның чемпионы Мұхамеджан шабандоз басып кетті көкпарды, бәрекелді. Көкпар салынды. Көкпар салынды. Астындағы сәйгүлік өзінің әкесі Қазақстан Республикасының аударыспақтан бас жаттықтырушы Жанбатыр ағамыздың Жұлдыз торы атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Төрешілер, сәл арырақ тастатыңыздаршы, мына жер мұз болып жатыр. Анау көк құнанба сол жерге тастатыңыз, иә. Сол жер жақсырақ болады. Аударыспақтан бас жаттықтырушы Жанбатыр ағамыздың ұлы, аударыспақтан әлем чемпионы жастар арасында Мұхамеджан шабандоз, астындағы сәйгүлік өзінің әкесі Жанбатыр ағамыздың Жұлдыз торы атты керемет сәйгүлігімен салса, келуін салған тойхананың шабандозы Самат Бәкіртаев шабандоз. Астындағы сәйгүлік айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Бекжан мырзаның аттың аты Бекжан мырзаның сәйгүлігі Көк дауыл атты керемет сәйгүлікпенен салды, бәрекелді, залдарыңыз құтты болсын. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Қайдардан келген Асхат бауырымыздың ағасы міне Исатай ағамыз болса тойхана төріне келсеңіз. Исатай ағамыз болса тойхана төріне келсеңіз. Бәрекелді, көкпар көтерілді. 5000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Көкпар жерде қалды. Көкпар жерде қалды, сол жерде әрекет қыласыздар. 10 000 теңгені келіп аласыздар, 5000 теңгені барып аласыздар. Жаңа тұрмыстан келген Мұрат көкеміз болса тойхана төріне келсеңіз. Жаңа тұрмыстан келген Мұрат көкеміз болса тойхана төріне келсеңіз. Жалауға апарып тастайсыздар, жас шабандоздар. Жалау көтеріп тұрған жерге тастайсыздар. Төменгі мәре хабар беріп жіберіңіздер. Пиалдоқа біздің үшеуі жасымыз құтты болсын. Анау барымызға жас болсын да, немерелеріміздің қызығын көріп, Асқар, Асқар мына бауырым, көкпарым, күніміз қалмай шыға берсін, белдері сау болсын. Амин, Аллаху экбер, рахмет. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Бәрекелді, міне төменгі мәре салынды. 10 000 теңге келуіне әрекет қыласыздар, Құдай қаласа. Бәрекелді, міне баруын төменгі мәре салынды. Диханкөлден келген жас шабандоз Аят шабандоз. Астындағы Зайгүлік, Айтулы атбегі тамаша Зайгүліктердің иесі. Диханкөлден келген Есім мырзаның Жұлдыз атты керемет Зайгүлігімен салды бәрекелді. Келіңіз. Келіңіз, құдеке. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым, қалайсыздар, аман есенсіздер ма? Мына Пиялғыда, Құдай қаласа, мына қызметке жасыңыз құтты болсын, той тойға ұлассын. Палуандар жығылмай, ат сүрінбей, Құдай қаласа жақсы өтуін Алла нәсіп етсін. Мына той тойға ұлассын, той бәрімізге жұғысты болсын, құтты болсын, рахмет. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет, құдеке. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, төменгі мәреде дода қайнап жатыр. Келуі 10 мың теңге, әрекет қылыңыздар. Пиалы көке, той құтты болсын, той тойға ұлассын, мынау ат сүрінбесін, палуандар құламасын, шаңырақтарыңызда тек жақсылық тойлар болсын. Сол немере шөберелеріңіздің қызығын көріп, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Аумин, Аллах. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. 5 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Ерік шабандоз кеш көтерді көкпарды. Ерік шабандоз мықты бол енді. Алтынбек шабандоз ауысты көкпар. Алтынбек шабандоз ауысты көкпар. Алтынбек шабандоз мықты бол енді. Төле би ауданының мақтанышы аға палуан Алтынбек шабандоздың тағамына тиді көкпар. Тартып қызықтырыңдар енді жас шабандоздар. Міне тартыс болады. Бәрекелді. Тартып салған палуанға 2 бірдей салым береміз. Міне тартыс, міне көкпар. Енді көкпардың көркі қызайын деді Құдай қаласа. Жалау қайдайсыздар, жалау қайдайсыздар. Бәрекелді. Алтынбек Төлегенов. Жалауға, жалауға, жалауға таста, қол ажырат. Қол ажыратсаң есеп. Қол ажырат, бері қарай, бері қарай айдайсыз қайтадан. Бері қарай айдайсыз. Бері қарай айдайсыз. Жалауға апарып тастап кетіңіз. Екей, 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 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Бәрекелді, келуін. Аға палуан Төле би ауданының мақтанышы Алтынбек Төлегенов шабандоз астындағы Зайгүлік. Айтулы атбегі тамаша Зайгүліктердің иесі Едіге мырзаның өзінің баптауында тұрған міне Едігенің атыменен Жаныс Асқар ағамыздың мінгізген міне Едіге баласына мінгізген чемпион атты керемет Зайгүлікпенен чемпионның баптауында тұрған чемпион атты Зайгүлікпенен салды бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Таулардан орғап мінемін саған, жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам. Мен болсам арман тұлпарым армандардан да, білемді шалам алдымнан аңғарлардан да. Таулардан орғап мінемін заңғарлардан да, жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам. Мен болсам арман тұлпарым армандардан да, ат құсындамын бұл күнде айдыны қырау. Қай жаққа барып көмермін қайғыны қияу. Бәрекелді, көкпар көтерілді. 5 мың теңгені барып аласыздар. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Бәрекелді, көкпар көтерілді. Жас шабандоздар міне. Көтер, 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 міне көкпар керме қылып жатыр. Шабандоздың тағымына тиді көкпар. Мейман ағамыздың ұлы, тойхананың шабандозы Бақош шабандоздың тағымына тиді көкпар. Бәрекелді, Бақош шабандоз, мықты бол енді. Осында міне бүгінгі міне көкпар беріп жатқан Пиялы көкеміздің сыныптас достары Нысанбек пен Әбусейіт көкеміз болса, Дайырбек ағамыз болса, Әбубәкір ағамыз болса, Абай ағаларымыз болса, тойхана төріне келсеңіздер. Бүгінгі міне Пиялы көкеміздің сыныптас достары, Құдай қаласа. Келіңіздер, ат аталған көкелеріміз. Бәрекелді, Самат Бәкіртаев шабандоздың тағымда келе жатыр. Чемпион Арман Оспанов бауырымыздың атыменен сәйгүлігімен басып келе жатыр. Баруын Бағдәулет шабандоз. Бақош па? Бәрекелді, астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Жәнібек мырзаның золотой атты сәйгүлігімен тастаса жүгі. Некей, 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Келуін, келуін Самат Бәкіртаев шабандоз. Тойхананың шабандозы Самат Бәкіртаев шабандоз астындағы сәйгүлік. Чемпион Арман Оспан бауырымыздың Сарбаз атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Көкпар көтерілді. Бәрекелді, міне жас шабандоздар. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, көкпар көт Қасқасудан келген жас шабандоз Біржан шабандоз салды, бәрекелді. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Алшалыдан келген Оралбек ақсақалдың маймыл атты сәйгүлігімен салды. Аттың аты басқа ат болмады ма, сол маймылдан басқа? Хотя горилла деп па, сәл мәдениетті қойыңызшы. Маймыл деген сәл біртүрлі естіледі. Келіңіздер, көке. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, көпшілік, құрметті ат сүйер қауым. Мынау Пиялы құрдасымыз 60-ке шығып, пенсиясы жуып жатыр бұл бала. Жуылда, ұшып қалып бері жууда жуу. Конфет бар ма, басқасы бар ма? Енді көкпар алып тағы көпшілікке жуып жатыр. Көпшіліктің батасын алып жатыр. Мына батаменен ел көгереді дейді ғой. Құда қаласа мынау Пиялы немерелері құда қаласа атқа мініп шабандоз бола берсін. Некей, Батасын ала берсін айналайын. Әуесетті. Я Пиялы құрдас айналайын, міне балаңның сені құрметтеп, мына ат мінгізіп астына көкпар беріп, бата алып, елдің батасы қабыл болып, мұратың асыл болып, бірге жүзге жете берейік, Құда қаласа. Әумин, Аллах. Әумин, Аллаху акбар. Рахмет, берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Бәрекелді. Келуін міне тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз астындағы сәйгүлік. Бәрекелді. Әбу Сейіт көкеміздің Ақ аю атты керемет сәйгүлігімен салды. Баруын Қасқасудан келген жас шабандоз Біржан шабандоз астындағы сәйгүлік. Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Алшалыдан келген Оралбек ақсақалдың маймыл атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Бүгінгі міне Пиялы көкеміз Құдай қаласа Нысанбек ауылының мешітіне бір салым атап жатыр. Құдай қаласа мына мешіттің қызметкерлері болса, Әбу Сейіт көке келіп алып кетіңіз. Әбу Сейіт көке келіңіз, мынау Нысанбек ауылына Пиялы көкеміз Құдай қаласа мешітке бір салым атап жатыр, бәрекелді. Келіп міне алып кетіңіз. Бәрекелді, төменгі мәре салым. Төменгі мәре салымды жас шабандоз Диқанкөлден келген, Нысанбектен келген жас шабандоз Ернұр шабандоз салды, бәрекелді. Бәрекелді, Қайыржан шабандоздың тағымына түсті көкпар. Қайыржан шабандоз мықты бол енді. Жалауға, жалауға. Жетектейтіндер жалауға қарай жетектеңдер. Жалауға жетектейсің, жалауға жетектейсің. Жалауға, жалауға жетекте ары қарай. Ары қарай жалауға жетекте. Жалауға, жалауға жетекте, жалауға жетекте. Жалауға, жалауға, жалауға. Жалауға жетектей бер. Таста сол жерге. Таста. Қолда жүр ғой көкпар. Көкпар қолда жүр. Айналдырып алып келіп саласың. Міне жас шабандоз алып қалды көкпарды. Айналдыр енді, сол жерден қайта бер болды. Айналдыр енді. Азамат шабандоз ба? Ұзын арықтың міне Азамат шабандоз көтеріп кетті көкпарды. Қайтардан басып кетті, бәрекелді. Бәрекелді. Азамат шабандоз. Төменгі мәре Нысанбектің міне жас шабандозы Ернұр шабандоз астындағы сәйгүлік. Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Бақтияр ағамыздың көк дауыл атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. Міне көкпар бір-біріне тартып қызықты болып жатыр, бәрекелді. Қайыржан шабандоз айдай бер. Жалау көтеріп тұр, жалау айдайсың, жалау айдайсың. Қол ажырат, қол ажырат. Екеу, екеу. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Келуін салған Қайыржан шабандоз. Қайыржан шабандоз астындағы сәйгүлік. Атбегілер. Астындағы сәйгүлік Қайнардан келген, Қайнардан келген Жанғали мырзаның 20 атты сәйгүлік, 20 деп қойып ана жеріне. 20 атты сәйгүлікпенен салды, бәрекелді. Салымдарыңыз құтты болсын. 5 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Екі пар салым, осы салымменен екі пар салым қалды. Одан кейін Құдай қаласа, өгіз өлдің алдыменен өгіз өлді салымды атаймыз, Құдай қаласа. Бәрекелді, көкпар көтеріліп шықты. Бөрі шабандоз. Бөрі шабандоз мықты бол енді. Жалауға, жалауға, жалауға. Жалауға айдайсың. Жалауға айдайсың, шабандоз. Жалауға, ар шетке, жалауға. Таста сол жерге. Екей, екей, 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, келуін салған Бердібек Бөрі шабандоз. Астындағы сәйгүлік, Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Әбу Сейіт ағамыздың сары шаян атты керемет сәйгүлігімен салса, баруын салған Дулат шабандоз. Астындағы сәйгүлік, Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Есім ақсақалдың Бүркіт атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. Осы көкпар барып келгеннен кейін 5 минутқа үзіліс, көкпарды індетіп, ары қарай Құдай қаласа Пиялы көкемізге сөз беріп, өгіз өлдің алдыменен өгіз өлді салымдарды атаймыз. Ұзын Мейіржан. Бәрекелді, төменгі мәре салымды ұзын арықтан келген жас шабандоз Мейіржан. Мейіржан шабандоз салды. Әкесінің Лимон деген сәйгүлігімен. Өзінің әкесі Қайрат, Қайрат. Қайрат ағамыздың Лимон атты керемет сәйгүлігімен салды, бәрекелді. 5 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, Құдай қаласа. Осыдан кейін міне 10 минутқа үзіліс, көкпарды індетіп, ары қарай Құдай қаласа Пиялы көкемізге сөз беріп, өгіз өлдің алдыменен өгіз өлді салымдарды атайтын боламыз, Құдай қаласа. Осыдан кейін екі парды общий шабасыздар, келіңіздер бәріңіз бізге. Құма түрде екі пар салым атаймыз. Баршасы да шабылады, Құдай қаласа, баршасы да шабады. Бәрекелді, міне қазір керемет салымды Төменгі мәре салымды Мейіржан Шабандоз. Мейіржан Шабандоз астындағы сәйгүлік өзінің әкесі Қайрат ағамыздың Лимон атты керемет сәйгүлігімен салса, көкпар шабылмайды. Келуін Самат Бәкіртаев Шабандоз астындағы сәйгүлік. Бәрекелді, чемпион Арман Оспанов бауырымыздың Сарбаз атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Енді екі пар салым общий шабылады, келіңіздер. Міне, балдарға қызығын көрді бүгінгі күні. Осы, құдай қаласа, келешекте, міне, осы ауданның намысын қорғайтын, міне, жас шабандоздар. Құдай қаласа, көкпарды алатын жігіттер көкпарды бассын. Енді ат үстіндегі ақсақалдар болса, келіңіздерші, бір бата беретін. Ат үстіндегі ақсақалдар осында, міне, үлкен ақсақалдарымыз болса, бата беретін, келіңіздер. Қайсыңыз болдыңыз? Келіңіздер, келіңіздер. Міне, микрофонды алсаңыздаршы, микрофонмен, микрофонмен. Ассалаумағалейкум, көпшілік. Мынау Асқар інім көкпар алып жатыр. Көкпар құтты болсын, айналайын көпшілік. Құда қаласа, келесі апта осы жерде үлкен көкпар болады. Көпшілік, бәріңіз осы жерге келіп жиналыңыздар. Айналайын балам, көкпарың құтты болсын. Мына ниет еттің, ниетің қабыл болсын. Ниет тілесең, тілеуіңде болсын. Алладан ниет тілесең, тілеуіңде. Құда қаласа, ауадан өндіріп, жерден өндірсін. Құда қаласа, ат сүрінбей, бала жығылмай, аман есен өте берсін тойың. Аумин. Ал енді айналдырып кел. Аумин, аллаху акбар. Айналдырып алып кел. Қоя тұр, қоя тұр, қоя тұрыңыздар. Тағы да екі пар салым қосамыз, екі пар салым қосамыз. Құдай қаласа, көкпар жерде ма, общий шабасыздар. 10 000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Әрекет қылыңыздар, барлығына шабы беруге болады. 10 000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, еңкей, еңкей, 10 000 теңгені барып аласыздар. Міне, құдай қаласа, міне, тойханадан Диалы көкеміз тағы да екі пар салым қосты. 10 000 теңгені барып аласыздар, 10 000 теңгені келіп аласыздар. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. 10 000 теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Диханкөлден келген Ерлан ағамыз болса тойхана төріне келсеңіз. Диханкөлден келген Ерлан ағамыз болса тойхана төріне келсеңіз. Ассалаумағалейкум, беке, той құтты болсын. Құда қаласа, мынау бәрінің айтқан тілегіне қосылам, аттың жалын тартатын немерелер келе берсін. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Бәрекелді. Төменгі мәре тойхананың шабандозы Ерік шабандоз салды, бәрекелді. Астындағы сәйгүлік. Аттың егелері келіп хабарлаңыздар ертерек. Бәрекелді, Қайнардан келген Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Есім ақсақалдың Елік атты керемет сәйгүлігімен төменгі мәре салынды. Тойхананың шабандозы Ерік шабандоз салды, бәрекелді. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Біз қазір қанша суббота ауылда мектеп оқушыларына көкпар өткізіп отырмыз да өзіміз. 2 мың қумақ аламыз, 2 мың теңге барып, 2 мың теңге қайтып отырмыз. Ауылдың балаларына жақсы болды да. Мына 30 көкпар кім алды? Төрешілер, жақсылап қараңыздар. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар деп атаған болатынбыз. Төменгі мәре баруы 10 мың теңге салымды. Тойхананың шабандозы Ерік шабандоз астындағы сәйгүлік. Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Есім ақсақалдың Елік атты керемет сәйгүлігімен төменгі мәре салымды. Ерік шабандоз салды, бәрекелді. Көкпар көтеріліп шықты. Жаурап отыр. Бәрекелді, Азамат шабандоз мықты бол енді. Азамат шабандоздың тағымында көкпар. Ұзын арықтан келген жас шабандоз Азамат шабандоздың тағымында жүр көкпар. Көкпар кермеге түсті. Көкпар кермеге түсті. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Сабыржан Бәкіртаев шабандозға тиді көкпар. Тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандозға тиді көкпар. Осы көкпар келгеннен кейін 5 минут үзіліс, той иелерінің ақ тілегін тыңдайтын боламыз. Ары қарай өгіз өлінің алдыменен өгіз өлді салымдарды атаймыз. Сабыржан палуан сырттап бара жатсын. Сырттап бара жатсын Сабыржан палуан. Бері қарай бұрып айда. Бәрекелді, төменгі мәре салым Ерік шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қайнардан келген Есім ақсақалдың Елік атты керемет сәйгүлігімен тойхананың шабандозы Ерік шабандоз салды. Бәрекелді. Кіргіз, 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 кіргіз. Қол ажыратсаң есеп. Қол ажыратсаң есеп. Қол шабылмайды. Шабылмайды. Бәрекелді. Келуін салған Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Тойхананың шабандозы, Төле би ауданының мақтанышы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі міне осы кәсіпкер ер азамат, осы міне көкпархананы салған Тоқсейітов Ермахан ағамыздың, Нұржан бауырымыздың баптауында тұрған Көк дауыл атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, салымдарыңыз құтты болсын. Пиялы көке болса, тойхана төріне келіңіз. Міне келген елге, атбегілерге, осында көпшілікке міне ақ лебіз, батаңызды беріңіз. Алла қаласа, ары қарай өгіз өлді салымның алдыменен өгіз өлді салымды атаймыз, құдай қаласа. Келіңіз, Пиялы көке. Рахмет. Ассалаумағалейкум, тойға жиналған көпшілік қауым. Мынау бүгінгі күні Асхат ұлым 64 жасқа толуына орай бір күндік көкпар беріп жатыр. Көкпар барлықтарыңызға жұғысты болсын. Ат сүрінбей, жігіттер құламай, тақымдары талмай, жақсы шаға беріңіздер. Құда қаласа, көкпардан кейін үйлеріңізге аман есен қауышуларыңызды тілеймін. Мынау той барлықтарыңызға жұғысты болсын. Ұлдарыңызды ұяға, қыздарыңызды қияға қондырыңыздар. Сіздер де осындай той көріңіздер, той жұғысты болсын. Рахмет келгендеріңізге. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет. Берген бата дұға тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Көкпар жерде емес деп жатыр. Көкпар жерде емес. Жерде ма? Екеу, екеу. 20 мың теңгені барып аласыз. Бір серкені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар, шабындыздар. Енді салымның алдыңғы салымы. Бір серкені барып аласыздар. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Өгіз өлді салымның алдыңғы салымы, Құдай қаласа. Бүгінгі міне көкпарымыздың өгіз өлді салымының алдыңғы салымы, бір серкені барып аласыздар. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Құдай қаласа, келіп түскен бойда атаймыз, естімей қалдым демеңіздер. Бүгін міне көкпарымыздың өгіз өлді салымына 30 мың теңге бір қойды барып алсаңыздар, келуіне Пиялы көкеміздің 64 жасына орай 64 мың теңгені келіп аласыздар, Құдай қаласа. Бәрекелді, төменгі мәре салымда тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік мырзаның осы жерде міне өткенде өткен керемет дүбірлеген көкпарда екі бірдей 100 мың теңге салымға қол жеткізген Қапал Берік мырзаның Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен салды. Бәрекелді, келуі 20 мың теңге, әрекет қылыңыздар. Бәрекелді, Нитон шабандоз мықты бол енді. Нұрболат Нитон шабандоздың тақымына тиді көкпар. Бәрекелді, астындағы сәйгүлік Қапал Ерсұлтан. Көкпар әлемінде Еркош атымен танылған Еркош бауырымыздың Геркулес атты керемет сәйгүлігімен бас беріп жатыр. Бәрекелді. Келіп түскен бойда өгіз өлді салымдатаймыз. Жалауға келіп айдайсыздар. Келіп түскен бойда өгіз өлді салымдатаймыз, Құдай қаласа. Өгіз өлді салымға 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. Бүгінгі міне көкпар беріп жатқан Асқар бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің 64 жас толуына орай 64 мың теңгені келіп аласыздар, Құдай қаласа. Айдай бер, Нитон. Айдай бер, жақындап қалдың, жалау айдайсың. Жалау айдайсың, жалау айдайсың, келіп түскен бойда атаймыз. 2, 2, 2, 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. 64 мың теңгені келіп аласыздар. Баруын салған. Баруы бір серке салымды. Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Астындағы сәйгүлік Айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік бауырымыздың Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен салса келуін. Келуін Нитон шабандоз астындағы сәйгүлік Айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Еркош бауырымыздың Геркулес атты керемет сәйгүлігімен салды келді. Ey, Nitон салымды әкеле, екеуін әкел қатыспайсың. Нитон әкел дейді. Жинап тез біраз алып келесің енді. 2, 2, өгіз өлді салым 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. Бүгінгі міне көкпар беріп жатқан Асхат бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің 64 жас толуына орай не жатыр? Атқа тоқтат, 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 тоқтат. Көтергенің есебі емес, атқа жатыр. Қайт, қайт, көтергенің есебі емес. Ей, көкпар есебі емес. Бастан бастаймыз мына атқа жатыр. Төрешілер алдыртыңыздар бері қарай қайтардан. Өгіз өзі салымды қайтардан тастаймыз, ол жерден атқыла құди, сәл арырақ тастайсың енді. Тоқтат деп айтып қойдық. Арырақ, ана жаққа, ар шетке тастасың, ар шетке. Ар шетке таста. Жалау бұлғатып жатыр ғой, тоқтат деп айтып жатырмыз бағана бері. Арырақ, арырақ таста. Төрешілер қара, төрешілер қара. Ей, жалау қайдайсың, ол жерден тағы мұз болады қазір. Тастама ол жерге, тастама. Тастама ол жерден. Төрешілер қараңыздар, төрешілер қара. Төрешілер қара. Жерде ма? Жерде емес қой, қол балғанып жатырған жерде. Жерде ма? 2, 2, 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. Бүгінгі міне Асқар бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің 64 жасына орай 64 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, Нитон. Бәрекелді. Міне реклама, міне бас, міне көкпар егесіне тиді бәрекелді. Нитон айда енді. Нитон шабандоз айдай бер. Қапал Еркош бауырымыздың Геркулес атты сәйгүлігіменен міне екі бірдей салымға қол жеткізеді, Құдай қаласа. 30 мың теңге, 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. Өгіз өлді салым 30 мың теңге бір қойды барып аласыздар. Келуі, келуі бүгінгі міне Асқар бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің 64 жас толуына орай 64 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекет қылыңыздар. Төменгі мәре, қараңыздар жақсылап. Төменгі мәре. Осы жерден міне Ньютон шабандоз басып кеткен болатын. Астындағы сәйгүлік Қапал Еркош бауырымыздың Геркулес атты керемет сәйгүлігімен тойхананың шабандозы Ньютон шабандоз басып кеткен болатын. Жақындадым, жақындадым. Жақындап қалдым шабандоз. Рацияға хабар беріңіздер ертерек. Хабар беріңіздер, Ньютон салды ма? Бәрекелді, төменгі мәре, бүгінгі міне көкпарымыздың өгіз өлді салымы төменгі мәреге тойхананың шабандозы Нұрболат Ньютон шабандоз. Астанадағы сәйгүлік, Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Еркош бауырымыздың Айтулы Геркулес атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі тойдың чемпионы төменгі мәре 30 мың теңге бір қой салымды Ньютон шабандоз салды. Бәрекелді. Келуін күтетін боламыз, бәрекелді. Әрекет қылыңыздар. Келуі, келуі бүгін міне көкпар беріп жатқан Асқат бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің 64 жас толуына орай 64 мың теңгені келіп аласыздар, әрекет қылыңыздар. Диқанкөлден келген Нұрлан ағамыз болса тойхана төріне келсеңіз. Бәкіртай, Қасқасудан келген Бәкіртай мырза. Келіңіздер тойхана төріне. Келіңіздер, келіңіздер. Ассалаумағалейкум, көпшілік қауым. Пиал айналайын, мынау көп жинап көкпар беріп көкпарың күшті болсын, белің сау болсын. Құда қаласа мына көкпар аман есен тарқай берсін, ниетің қалай мұратың асыл болсын. Үйге кішкентай нәрестелер келе берсін. Аумин, Аллах акбар. Ассалаумағалейкум. Той құтты болсын, құда қаласа. Бала шағаны рахат көреміз. Жүзге жетеміз көке. Жақсы болып, көкпар жақсы. Құтты болсын көке. Тойдан тоқтай. Той жүрсі болсын. Нұрик, 10 мың үшеу ме? Қайсы? Жоқ. Иә, Бәрекелді, міне бүгінгі көкпарымыздың чемпиондары анықталады. Төменгі мәре, төменгі мәре салымды тойхананың шабандозы Ньютон Нұрболат шабандоз. Астанадағы сәйгүлік, Айтулы атбегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Еркош мырзаның, Еркош мырзаның Айтулы Геркулес атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі тойдың чемпионы төменгі мәре 30 мың теңге бір қой салымды Нұрболат Ньютон шабандоз салды. Бәрекелді. Келуі, келуі бүгінгі міне көкпар беріп жатқан Асхат бауырымыздың әкесі Қиялы көкеміздің құрметіне тігіліп жатқан 64 мың теңге салынды. Келіп аласыздар, Құдай қаласа. Әрекет қылыңыздар, шабандоздар. Бәрекелді, бүгінгі тойдың чемпиондары анықталып, Сабыржан Бәкіртаев шабандоздың тағымына келе жатыр көкпар. Жалау қайдайсың? Бәрекелді, Қапал Берік мырзаның, Қапал Берік мырзаның Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен басып келе жатыр. Қол ажырат, қол ажыратсаң есеп. Болды. Көкпарды бері қарай алдыртамыз. Көкпарды бері қарай алдыртып қойыңыздар. Бәрекелді. Төменгі мәре, бүгінгі тойдың чемпионы Нұрболат Литон шабандоз астындағы сәйгүлік, астындағы сәйгүлік Айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Еркош бауырымыздың Геркулес атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі тойдың чемпионы. Төменгі мәре 30 мың теңге, бір қой салымды Нұрболат Литон шабандоз салса, келуін бүгінгі тойдың чемпионы тойхананың шабандозы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз астындағы сәйгүлік Айтулы аттегі тамаша сәйгүліктердің иесі Қапал Берік мырзаның, Қапал Берік мырзаның Мырзабай атты керемет сәйгүлігімен бүгінгі тойдың чемпионы Сабыржан Бәкіртаев шабандоз. Рахмет. Міне, беташарын ашып, өгіз өлін жапқан Мырзабай атты сәйгүлікпенен Сабыржан Бәкіртаев. Бәрекелді. Қамшы түсіп қалған екен, қауызыңызды әкеп берсеңдер. Баршаларыңызға да рахмет. Салған салымдарыңыздың Алла берекесін берсін. Баршаларыңызда отбасыларыңызға аман есен оралыңыздар. Бүгінгі міне Асхат бауырымыздың Алла ниетін қабыл, мұратын асыл етсін. Аумин, Аллаху акбар.